Кішкентай жүрек неге ауырады? Құрсақтағы балаға да дерт жабысады. Балалар айтпайды көп нәрсесін, қай жағын ауырғанын көрсетпейді. Үлкен кісілер енді нақты қай жағы ауырватқанын, қандай симптомдар болатқанын бәрін түсіндіріп айтып бере алса. Қолыңа дерт бермесін дәрігер, білімді мыңды жазады. Оныншы қарыншаның шығу бөлімінің, яғни өкпе артериясына өтетін жолында тарылулар болады. Біз соларды сол жерге де стенд қойып, сондай ашық операцияға альтернативті операциялар жасап жатырмыз. Ауырып тұрды, аунап тұрды. Баланың ауырғаны білінбейді. Кеше маған операция деген айтты, жақсы. Енді мен жұмада үйге барам. Павлодарлық 13 жастағы әмір 7-ші сыныпты оқиды. Туабытты жүрек ақауы бұған дейін көп мазаламағанмен осы кезде сыр берген. Жергілікті дәрігерлер ота жасау қажеттігін айтып, Астанаға жіберген. Бұл ауру менде басталды. Мен туғаннан сосын менде парок сердце болған. Туғаннан. Сосын 2023 жылы менде өзінің өттім қалада. Кардиология центрда. Сосын анда тесікті көрді өзі аппаратын. Сосын айтты, біз Астанаға баруымыз керек операцияға. Жүректің туабытты ақауларын Астанадағы балалар кардиохирургиялық клиникасында емдейді. Өз ісінің білгір мамандары бұл жерде кішкентай шақалақтардан бастап, сирек болса да үлкен азаматтарға дейін ота жасайды. Бізде енді Қазақстан бүкіл түпкір-түпкірінен жиналады. Тек Астана бойынша жасамаймыз біріншіден, иә. Қиыр шығыс, шығыс жақтан да келеді, батыс жақтан да, солтүстік, оңтүстік өңірлерден бүкілінен келіп тұрады. Ұлттық ғылыми медициналық орталық болғаннан кейін айырмашылық бізде жаңа туған балалардан бастап біз ота жүргіземіз. Үлкен кісілерге де жүргіземіз, егер оларда жүрек ақауы туа, жүрек пайда болған ақауы, егер сонда диагноз қойылса, ол кезде біз осы ғимараттың ішінде оталар жүргіземіз. Жалпы айтқан кезде бүкіл қажетті мамандар, бүкіл қажетті аппаратура дейді, оның бәрі бізде жеткілікті. Біз енді европалық үлгілерге сәйкес жұмыс істейміз бұл жақта. Бүкіл қажетті дәрі-дәрмекте бұл жақта бар. Ол біздің мемлекетіміз көмегімен берілетін көмек негізінде тегін жасалған біздің азаматтарға. Жастайынан дертті болып дәрігерге жүгінген талай бала, талай жан осы жерден дертіне дауа тауып жазылып шықты. Ауру асқынбаса дәрігерге серт. Мамандар отаның бәрі сәтті өтетінін айтады. Менде диагноз ДМПП тұр, және жүрегімде тесік анда кішкентай болып тұр. Сосын кеше маған операция деген айтты, жақсы. Енді мен жұмада үйге барам. Әрине, әр дәрігердің міндеті мақсаты әр науқасты үйіне амансау күйінде шығарып салу. Ауруынан айығып шыққан жанның қуанышты жүзін көру ғана. Жалпы бұл клиниканың ашылғанына өткенде 7 сәуір күні 20 жыл толды негізінде. Астанада бірінші кардиохирургиялық операция осы ғимаратта болған. Содан бері 20 жыл өтті. 20 жылда 2009 жылдан бастап бұл орталық тек балалар, жүрек ақауы бар балаларға ота жасалатын орталық болып айналды. Қазіргі уақытта бізде тек балалар емделеді. Жүрек ақауы балалар хирургиялық ем қажет болса, соның ғана емдейміз бұл жақта. Осы жерде 20 жылдан бері қазір жылына 1000 шақты балаға біз операция жасап отырмыз. Енді есептесеңіз, жылына 1000 операция осы 20 жылда ойласаңыздар, қаншама операция жасалған. Бұл клиника қанша жерден озық, бай тәжірибелі болғанымен өзгеден ерекшелігі көбіне кішкентайларға ота жасалады. Біздің анализдеріміздің бәрі қазір жақсы болып келе жатыр. Алла жасса, 1-2 күнде толық үйге қайтуға дайындалып отырмыз. Бұл баланың диагнозы қарынша аралық ақау дейді. Енді орысша айтқанда дефектный желудочный перегородка дейді. Бұл балада сол ақаудың кесірінен асқынумен келеді. Өкпесіндегі жаңағы қысымның өте жоғарылығымен, жүрек жетімсіздігімен, сосын жаңа тыныс жетімсіздігімен,
Вот, он и дадышка дедо, ентугу дидо, ентугу мен келумен. Сол, жағдай өте ауыр келген кезде баланың. Жаңағы жүрегіндегі жүрек жетімсіздігі өте ауыр. Осы баланы дайындап операцияға, 2-3 күн дайындадық. Операциясы осы айда болды. 17-ші қазан. 17-ші, енді қазір біз сәуір айы болды. Осы сәуір, 17-ші сәуірде болды операциясы. Реанимациямызда бір 3 күнде жаттық операциядан кейін жансақтау бөлімінде. Ауысқанына бір 4 күнде болды палатамызға. Қазіргі жағдайы тұрақты. Осы бір аптаның көлемінде жоспарлап отырмыз, екі қайтарамыз деп. Қазір жағдайда асқынулары қалпына келе бастады операциямыздан кейін. Құдай қаласа, енді қайтарамыз үйге осы аптаның ішінде. Дәрігерлер баланың жағдайын жүрек соғысы мен көзінен ұғады. Өйткені әлі тілі шықпаған баланың қай жері ауыратынын біліп, нақты диагноз қоя білу үлкен жауапкершілік. Балалар айтпайды көп нәрсесін, қай жағын ауырғанын көрсетпейді. Үлкен кісілер енді нақты қай жағы ауырватқанын, қандай симптомдар болатқанын бәрін түсіндіріп айтып бере алса, балаларда ондай біз көре алмаймыз. Балалар енді бір жасқа дейін балалар, олар қай жақтың ауырватқанын нақты да көрсете алмайды, көрдіңіздер ма? Үлкен балалар көрсетуі мүмкін. Сондай бір қиыншылықтар бар негізінде. Диагноз қоюда, диагностикалауда, ауруды болжап білу. Сол тарапынан негізінде қиыншылықтар болады диагностикалық жағынан. Туабітті жүрек ақауы бар кішкентай пациенттер ота жасату үшін елдің әр түкпірінен осы клиникаға жеткізіледі. Олардың барлығы бірдей жоспарлы түрде келе бермейді. Шұғыл санавиациямен жеткізілетін жағдайларда аз емес. Ал жансақтау бөліміне түскен жанға отада шұғыл жасалуға тиіс. Ашық күйде жасалатын оталар ең қиыны жаңа туған балаларда жасалынатын оталар болып саналады. Бізде енді жаңағы айтып кеткендей, ондай оталар бізде жүргізіледі. Балалар босану бөлімінде туылып, жүрек ақауы диагнозы қойылса, біз арнайы санавиациялық көмекке жүгініп, о балаларды өзімізге алып келеміз, осы жерде ота жасаймыз. Енді бұл жалпы дамыған елдерге сәйкес келетін тәжірибе болып келеді. Роддомда туылғаннан кейін бірден бізді кардиохирургиялық орталыққа алып келіп ота жасайтын сондай үрдіс негізінде бізде де осындай қалыптасқан негізінде. Балалар кардиохирургиясында тағы бір бөлігі интервенционный кардиология, яғни балаларға тамыр арқылы жасалынатын операцияларды жүргіземіз және диагностика жүргіземіз. Бұндай операциялар біздің осы ірі үлкен қала Алматы, Астана қалаларында жасалынады. Біз жылына где-то 350-дей балаға операция жасаламыз, 400-дей тексерулер жүргіземіз, диагностика. Дәрігерлер қазір баланың жүрегіне ота жасағанда кеуден ашпайды, жарақат салмайды. Бәрі тамыр арқылы жасалады. Бұл тәсілдің тағы бір пайдасы асқыну аз. Науқас жансақтау бөлімінде де көп жатпайды. Сол себепті ауруханадан да тез сауығып шығады. Бұл жер негізінде клиникамыз екі операционымыз бар. Екі операционымыз бар. Жаңағы үшінші операционымыз ол бөлек операционы, ол эндоваскулярны дейді, тамыр арқылы жасалатын. Іш жерін кеспей баланың, анау аяқпен тамырынан иненің ізіндей прокол деп аталады, сол арқылы кіріп, жаңағы жүректегі ақаулар жасауға болады. Оның да енді барлығына емес, оған да показания керек. Оның өзінің ақаулар бар, который ақаулар бар, сол только тамыр арқылы жасалатын. Қалған операцияларымыз ашық түрде жасалады. Ол екі операционымыз жасалады. Ашық операционы да дейді ол жерде. Одан кейін кардиолог дәрігерлеріміз бар. Кардиохирург дәрігерлеріміз. Рентгенхирург дейді жаңа эндоваскулярный тамыр арқылы жасалатын. Тағы отделениеміз бөлінеді астында до операционы дейді операцияға дейінгі. Бізде осыдан кейін екінші этажымыз операциядан кейінгі бөлмеміз. Реанимациямыз бар, 12 төсектік реанимация. Біз қазіргі күрделі операцияның бір түрі, ол жаңа туылған балалардың осындай диагноздар бар. Жүрек клапанның атрезиясы, яғни толықтай болмауы, ол өте
тез жасалу керек, тез көмек көрсету керек. Сондай бұрындары біз оны ашық түрде жасайтын еді. Қазір біз соның как альтернатив ертінде, яғни тамбыр арқылы арнайы ашық артериалды түтік деген бар, соныған стенд қойып жасаймыз. Бұл операцияның тиімділігі, яғни бала қан жоғалтпайды көп мөлшерде, операциядан кейінгі кезең реанимацияда қысқаша болады. То есть баланың тез қалыптасуы, яғни операциядан кейін шығып кетуіне жеңілдірек былай айтқанда. Сондықтан да ол кіші инвазивті операциялар деп аталады. Сонымен қатар осы біз соңғы кездерде жаңағы айтылған операциямен қатар, яғни оң жақ қарыншаның шығу бөлімі, яғни өкпе артериясына өтетін жолында тарылулар болады. Біз соларды сол жерге де стенд қойып, сондай ашық операцияға альтернативті операциялар жасап жатырмыз. Заманауи әдістерді меңгеру, қолдану, ғылымның жетістігін пайдалану адам баласын аурудан айықтырып, өмірін ұзартып келеді. Кішкентай жүректің қалыпты соғуы мен оның әр тамырының сау болуы да осындай жетістіктерді пайдалана білуде жатыр. Негізгі жасалынатын операцияларымыз жүректің жаңағы жүрекше аралық перден дефекция, қарынша аралық перден дефекция, ашық артериалды түтікті жабу және де жаңа туылған балаларда критикалық жағдайда жасалынатын операцияларымыз бар. Яғни ол как алғашқы көмек ретінде жасалынатын. Сонымен қатар ашық операцияға балаларды біз толықтай диагностикадан өткіземіз. Яғни ол операцияға жарамдылығын, сон барлығын анықтаймыз. Анатомиясын кете түсініксіз жағдайлар болған кезде соның барлығын тексеріп өтеміз. Дәрігерлер кішкентай пациенттерге озық медициналық көмекпен бірге олардың күтіміне де жан жақты жағдай жасалғанын айтады. Ең бастысы баланың тез жазылып, тез қалыпқа келуі. Сол үшін хирургиялық саладағы ең жаңа әдістер қолданылады. Дәрігерлер де білдік, болдық, толдық демейді. Үнем іздену, оқу, тәжірибе алмасуға әзір. Ал бұл үшін клиникада сай болуға тиіс. Бізде жалпы айтқанда 35 төсек орнымыз бар. Осы 35 төсек орнымызда біз Қазақстанның бүкіл түпкірінен келетін балаларға жүрек ақауына ота жасаймыз. Негізінде ота бойынша келеді бұл жаққа. Бұл жақта кардиохирургиялық бөлімшесі бар. Одан басқа ота жасайтын бөлме, операционный блок дейді, сол бар бізде. Оталардың бөлінетін түрлері бар. Ашық күйде жасалынатын оталар бар. Жабық күйде жасалынатын оталар бар. Соған байланысты оның біздің ота жасайтын бөлмелеріміз де бөлек. Одан басқа балалар отадан кейін біздің реанимациялық бөлімшеге келіп жатады. Ол біздің үшінші бөлімшеміз болып табылады. Одан басқа енді біздің жұмысымыз жүріп тұру үшін қосымша шаруашылық бөлімдеріміз бар. Науқас жалғыз келмейді. Оның отбасының мойнындағы жүк енді дәрігерге артылады. Жауапкершілік күшейеді. Біз бала ауырса отбасы қоса ауыратынын түсінеміз дейді дәрігерлер. Сол үшін науқастың тез айығып, қатарға қосылғаны керек. Жолына мен айттым ғой, мың шақты бала деп. Сол келген балдардың бәрі аман есен, әкелерінің, шешелерінің қолдарына ұстатып, сол түгел жазылып кетті дейсің. Түгел жазылып балдарымыздың бәрі. Результат өте жақсы. Әр балаға біз ерекше қараймыз, өйткені әр бала ол өз әр қалай дегенде емес, әр баланың өзінің бір несі болады. Мысалы, келген бір оқиғалары да, түскен жағдайлары да, өзін шығуы да, әр қайсында, мысалы, даже ақаудың бір ақау болса да, мысалы, төртеуі мында жаса да, бірақ төртеуінің ақауы бір болса да, бірақ шығу әртүрлі болуы мүмкін. Сондықтан әр бала әр қайсымызға да ерекше болады. Біреуінің енді бір жағынан, біреуінің бір жағынан жасы бар, біреуінің мысалы қыз дейміз, ұл дейміз, енді өзінің бір ерекшеліктері бар балалардың. Бірақ енді әрине, конечно, әр қайсына жүрекпен осыны тек мен ғана емес, осы бүкіл біздің жұмымызда, мысалы дәрігерлер болсын, медбикелер болсын, младший медперсонал дейміз, олар да мысалы бәріміз бала болғандықтан біз оларға, конечно, көзқарасымыз ерекше болады, мысалы ересектерге қарағанда. Ал дерт қайдан шығады? Балалардың туабытты жүрек ақауына анасы мен әкесінің де кінәсі болуы ықтимал. Негізгі себеп инфекция, вирус, бактерия. Мұның сыртында ішімдік, темекі, экологияның да зияны көп. Ал осының бір мысқалы ата-ананың бойында болса, ол балаға әсер етеді. Әсіресе жүрек қалыптаса бастайтын екі айлығында қауіпті болмақ. Бойына бала біткен ана
сауырпақ күткен әке осыдан сақтанғаны жөн. Медицинаның бүгінгі айтары осы.